негізі тапсырып көрейін деген, бірақ әлі тапсырмадым. Например, менікі бірінші группада положительный. Егер де келіп тексеріп, қан тапсыра аласыз ба десе, мен әрине көмектесуге мен дайынмын. Жоқ. Бар ойыңыз бар ма? Ой, бір жыл бұрын. Город Балқашта. Жақын арада бар ойыңызда бар ма? Уақытты ешкімде уақыт жоқ. Своя кровь дегенде лишний раз выпускать неохота дегенде ғой. Бұл біреуге бірақ көмек қой. Бұл прям өзінің туған туысқандарыма құдай сақтасын, әрине керек болса да енді нетеміз ғой, көмектесе аламыз. Өзге адамдар? Өзге адамдар ол жақты енді по ситуация көргеніміз ғой. Жоқ. Жақын арада бар ойыңызда жоқ па? Бұрын тапсырғам студент кезінде, қазір жоқ. Біреуге тапсыр дей салса тапсырмаймын ғой. Прям өзім көріп тұрсам, танысым болса, абылай. Көмегесінде мен? Айырладағы біреуге көмектеспеймін. Елімізде жыл сайын 200 мың литр қан жиналады және өңделеді. Онымен айналысатын 470 медициналық ұйым бар. Мен 2011 жылдан бері осы орталықтың тұрақты қан донорымын. Бүгін 34-ші рет қан тапсырып жатырмын. Өзім Қазақстанның құрметті доноры Александр Скаковскийді үлгі тұтамын. Сол кісі секілді көмекке мұқтаж жандарға қол үшін созғым келеді. Және бұл үрдісті бұзбауға барынша тырысамын. Бірақ әртүрлі факторға байланысты оқыс оқиғалар орын алмай тұрмайды. Мысалы, ауа райының қолайсыздығынан елімізде 10 күнде 190 жол көлік апаты болып, 48 адам көз жұмған. Тағы 237-сі жарақат алған. Мұндай жағдайдан науқастарға шұғыл түрде қан қажет болады. Күніне республика бойынша мыңдаған донор қажет. Соның шамамен 20% ол Астана қаласына қажет. Күніне тапсыратын 200 донордың 20% алынбайды дозасы, себебі инфекциялар пайда болуы мүмкін, түнгі сменнен келуі мүмкін, сонымен қатар тағы басқа бір операциялар болуы мүмкін. Сондай жағдайда ол отвоевать етіп отырады. Қазір елорданың өзінде травматологияда 200, ал онкологиялық орталықта 300-дей адам қан құюды қажет етеді. Одан бөлек, босану кезінде және жоспарлы түрде хирургиялық операция жасағанда науқасқа аяқ асты қанға жет болуы мүмкін. Шамамен 200 адам келсе, ол біздің банкімізді және де күнделікті біз 23 клиниканы қамтамасыз ететіндіктен, біз оны 100% қамтамасыз етуіміз керек, өйткені науқастар тоспайды. Сондықтан әрбір азаматты қан доноры болуына шақырамыз, өйткені ешқай адам одан сақталмайды. Біреудің бақытсыздығына бей-жай қарамаңыздар, келіп біреудің өмірін құтқарып қалыңыздар. Астана қаласы бойынша жылына 60 мыңдай доза қан қоры жиналады. Бұл бүкіл республикалық көрсеткіштің 20%-ін қамтиды. Елде 18 жасқа толған салмағы 50 келіден асатын азаматтар донор бола алады. Қан тапсырғанға дейін дәрігерлер 1-2 күн дайындалып, майлы, сүтті тағамдарды жемеуге, кофе ішпеуге және шылым шекпеуге кеңес береді.